Тыйындыга толыны жиңетін бірақ күш бар, ол бірлік. Елде қалыптасқан ахуалға орай қаламызда қайырымдылық шарасын өткізіп жатқан ұйымдар қатары баршылық. Солардың бірі сенім денсаулық сақтау саласының кәсіподағы. Облыстағы денсаулық сақтау мекемелерінде кәсіподаққа 23 мыңнан астам адам мүше. Ардагерлеріміз үнемі назарымызда болады, дейді қайырымдылық шарасын ұйымдастырушылар. Сенім облыстық кәсіподақ ұйымы да өзінің құзыры көлемінде жұмыстар атқаруда. Өздерің жаңа көріп отқандай, біздер мынау тұрмыс жағдайына байланысты 70 медицина саласының ардагеріне арнайы пакеттер дайындадық. Ол пакеттерде азық-түлік жинақтары, шай құралдар, басқа да жаңа қажет заттар, онан басқа дезинфекция құралдары деген сияқты. Осылардың маскалар медициналық бес бекпетте дегендей осының бәрі жинағын қазір осы таратып беріп жатырмыз. Нөмірі 60 қалалық емханамызда 240 кәсіподақ мүшесі бар. Бірнеше ардагерлерімізге көмек қолын көрсетіп жатыр мына сенім кәсіподақ ұйымы. Енді тапсырылған міндеттеме үйлеріне апарып тапсырамыз бүгін.